بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزيدنا علما وتقا وعملا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <متصفيق> بزن بقول قتتن كل سعديب آداب قضاء الحاجة يعني قاجت وتيو أدبتير صلبا اجت بلاصة أجد خادا خلا يجد قاجت وتيو قريب صلبا تصدق صلبا әжет өтеу дегеніміз недейді яғни жалпы іш босату дейді ол дегеніміз не деп жатыр ә, мына адамның ә, жаңағы денеден қалдықтарды шығару дейді яғни қандай зиян иә адамға зарар беретін қалдықтарды ә, шығару қандай жол арқылы екі жол арқылы ол кіші несеп арқылы және де немесе үлкен дәрет ә, арқылы шығару дейді жалпы бұл алла тағаланың берген ұлы нығметі негізі адам баласының жаңағыдай өзінің ішіндегі нәрсені шығара алуы өйткені адамның дене ә, бітімі жалпы ә, денесі не болады аурулардан әртүрлі сырқаттардан ә, бос аман болады сол арқылы ولذلك كان حريا بالمرء أن يشكر الله على هذه النعمة كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي أذاقني اللذة وأبقى في قوته ودفع عني أذاه ورواه الطبراني وابن السني عن ابن عمر رضي الله عنه جلطة الناس сол алланың берген нығметіне шүкір ете алу керек дейді шүкір керек дейді Шүкірету керек өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келген хадисте де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам туалеттен шыққан кезде яғни әжетханадан шыққан кезде не деп айтатын еді дейді былай деп айтатын еді дейді ләзи яғни аллаға сансыз маған мақтаулар болсын ол сондай алла яғни сол әжет өтеудің ләззатын маған таттырған дейді да ләззат береді екен да аллах тағала ойлаңызшы мына үлкен дәрет кішін отырған кезде адам баласы тіпті ләззат алады қиналудың орнына мысалы аллах тағала бізді қиналудан сақтап қою сақтап қойып қана қоймай сонымен қатар бізге сол жаңағыдай ә, әжет өтеу процесінде адам баласына ләззат сыйлайды ләззат сыйлайды ол да бір үлкен алланың берген нығметі иә субханалла және де және де ол не істейді аллах тағала біздің бойымызда күш қуатымызды қалдырады яғни біз бойымыздан бір күш қуатты кетірмей қиналмай жаңағыдай бір шаршамай жеңіл түрде сол әжетімізді өтеткізді және де бізден сол жаңағы кішт зияннан зиянынан бізді сақтап қойды зиянынан бізді қорғап қойды

Ә, адам баласы сол алланың берген тамақ иә жаңағы нығметтерін шүкірін өтей алмаған үшін дейді яғни yani, біріншіден сол өйткені біз тамақ жегеннен біз көптеген пайдаларды өзімізге пайдаландық былай айтқанда көптеген витаминдер көптеген ә, ә, жаңағыдай дәрумендер бойымызға дарыды яи yani, соның нығметін шүкірін ә, дәнде, лайық түрде жеткізіп өтей алмағанымыз үшін соған салғырттық танытқанымыз үшін кешірім сұрайды екенбіз иәжәне де сонымен қатар не үшін сұраймыз біз алладан кешірімді сол аллах тағала біздің денемізден сол жаңағы әртүрлі егер де адам баласының бойынан жаңағы зәр үлкен дәрет шықпай қалса ол ауруға ұласады міне сондықтан сол әртүрлі ауру науқастардан сырқаттардан бізді ә, жаңағыдай аман сақтап қалу үшін аллах тағала зиянды жеңіл түрде шығарды сол жеңіл түрде шығарған үшін алла тағаладан кешірім сұрауымыз кеек бұл үлкен нығмет осы нығметтердің шүкірін біз лайықты түрде өтелмей алмей л үшін шүк... кешірім сұрауымыз керек екен ол бір енді ғалымдарымыз айтады сонымен қатар ә, адам баласы сол ә, әжетханадан шыққан кезде неге кешірім сұрайды өйткені ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әрқашан да алла тағала еске алып жүрген

дейді жалпы әрбір нәрсе негізі мұсылман үшін әрбір нәрсе ғибрат бар әрбір нәрсе әрбір нәрседе сосын әрбір нәрседе алла тағаланы еске алу бар көрдіңіз ба бі? сондықтан бізді әрбір ғибрат әрбір еске алу біздің аллаға деген қорқынышымызды күшету керек ә, алладан ұялуды иә алланы жақсы көруді және оған шүкір етуді керек міне ә, сондықтан да бұл жай ғана қарапайым туалеттен шығудың да иә жағдайы ә, ә, адам баласы үшін көптеген ал алланың алдында алын алын ә, шүкір ететін алладан ә, аладан алладан қорқатындай деңгейге жеткізу керек айша анамыздан жеткен хадисте өзінің әкесі әбу бәкір ә сыддық радиаллахуу жеткізеді ә, ол кісі айтадыжа дейді яғни алладан қорқыңдар дейді ол кісі айтады алладан қорқыңдар дегенде алладан ұялыңдар дейді ұялыңдар ақиқатында мен туалетке кірген кезде не істеймін дейді басымды жауып кіремін дейді яғни басыма бас киім киіп кіремін дейді да бас кірмеймін деп жатыр не Ал үшін алла тағаладан ұялғандығымыз үшін дейд алладан ұялғаным үшін бас киім басыма бас киім киіп кіремін дейді сондықтан да тақиясыз кірмеу деген нәрсе бар ғой біздің жалпы аталарымыздан келген нәрсе сондықтан енді ол күнә емес кимесеңіз кей, мақрүх та болмайды бірақ әдеп жалпы негізі әдепке де мән берген жақсыміне сондықтан да сол себепте мұсылман адамның жалпы қажетін өтеу үшін әжетханаға кіруі иә ол кіруінің өзі не болады көптеген пікір жүргізуге ғибрат алуға себеп болады негізі иә сонымен қатар өзінен әртүрлі зияндарды алып тастауға ә, мейірімге жалпы кеңшілікке алып барады өйткені кеңшілік бар бұнда мейірім бар өйткені жаңа айтқанымдай адам баласы ә, көптеген ғибрат алады да жаңағы айтқандай туалетке кіргенде сол ә, зиян нәрсенің біздің бойымыздан шығуында барлығында үлкен ғибрат жатыр алла тағаланың үлкен нығметі жатыр соған шүкір етіп жатыр wa hada, hada wa, li жалпы негізі осы нәрсе әдептер сонымен қатар негізі әдептер өте көп оны фих кітаптарында да егжей тегжейлі қозғалады жалпы әдептер екіге бөлінеді екен екі бөлікке бөлінедіяғни сол әжетті бір әжетхана деген сияқлды иә бір құрылыстың ішінде өтеу әдептер бар сонымен қатар далада Ә, қажетті өтеу әдебі болып екіге бөлінеді енді құқы, біз келесі біз буниян яғни құрылыс ішінде осы арнайы туалет сияқылды мекенде ә, арнайы атқарылатын ә, ә, әдептерге тоқталсақ бірінші әдеп, жалпы адам баласы туалетке кірер кезде бірінші рұқсат сұрау керек есікті тарс етіп аша салмай мысалы да мүмкін ол есісті жауып алмай ұмытып кетіп отырған болуы мүмкін сондықтан есі қағылу керек рұқсат сұрау керек немесе яғни немесе сол іші бос екендігіне адам баласы көзін жеткізіп барып кіру керек ол деген есік қағумен болады немесе біраз уақыт тосумен болады яғни көпшілік орындарда әсіресе сол нәрсеге мән беру керек екінші әдеп яғни yani, адам баласы туалетке кірген кезде немен кіреді дейді сол аяқпен кіреді сол ә, аяқпен кіреді өйткені бір сөз бар жалпы адам баласы жан дүниесі жан алқымына келген кезде адам қайтыс болған кезде оң жақ аяғына қарай құлайды екен адам баласы енді ол қаншалықты рас екені белгісіз бірақ сондай нәрсе бар сондықтан да туалетке сол аяқпен кіру барысында адамның жаны шыққан кезде туалеттің ішіне қарай емес сыртына қарай құлап өледі мысалы адам баласы көрдіңіз ба дәл солай туалеттен шыққан кезде сол оң аяқпен шығады ғой сол моментте мысалы жан келіп қалған кезде туалеттің ішіне емес сыртына қарай ә, адам баласы құлайды дейді енді сол аяқпен кіру ә, және шыққан кезде оң аяқпен шығу ә, пайғамбар келген сол дұғаларды айту туалетке кірудн алды туалеттің ішіе кірген соң болды о ешқанай дұға айтылмау керек кейбіреуер тулеті ішіне кіріп алып жаңағыдай әурет ашып алып жатып деп ашып ату мүмкін да біреулер бісмилла деп қоып отырып жтады мысалы дұрыс емес бисмилля деген сияқты дұғалардың барлығы сыртта айтылады әжетхананың сыртында ішіне кірген кезде ештеңе дұға айтылмайды на радиаллаху анхуда жеткізген хадисте ол кісі айтадыпайғамбарымз саллаллаху алейхи васалам туалетке кірген кезде былай деп айтатын еді дейді яғни аллахым мен ақиқатында мен сенен иә саған хубс яғни лас істерден лас жаңағыдай лас жерлерден лас нәрселерден өзіңе сиынамын дейді немесе бұны жаңағыдай ер және де ұрғашы жындардан сыйнам деп те аударып жатады міне сондықтан ол жындардың мекені болады сондықтан біз адам баласы не кіруіміз керек екен үшінші әдеп не деп шығу керек былай деп шығу керек екен дға дұға айтып ғфра алла сенен кешірім сұраймынменің менің бойымнан зиянды шығарып тастап және де маған есендік иә саулық денеме саулық есендік берген аллаға саз мадақ мақтаулар болсын деген дұған біздің бойымыздан зиян шығады бойымызға күш қуат береді сол арқылы айша анамыздан жеткен хадисте ол кісі айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам жаңағы ну үлкен дәрет жақтан келген кезде бір ойпат енді бір қыр ойпатқа барып үлкен дәрет өтейтін болған ғой бұрында сондықтан сол ойпат жақтан келген кезде дейді пайғамбарымыз пайғамбарымызм ол жақтан шыққан кезде ғофраек деп айтатын еді дейді хомса яғни абу дауд насаи ибн насаимәжа басқа да муслим жаңағы бұхари хадис жаң, жинақтарында келеді ғұфран деп айтады яғни алладан кешірім сұрайды ия аллахым сенің кешіріміңді сұраймын деген мағынадағы сөз иә әнәстен жеткен хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам туалеттен шыққан кезде не деп айтатын еді дейд жаңағ айтқанымыздай мағынадағы дұғаны айтатын еді дейді бұл имда келген риаят төртінші адам баласы тулетке кірерден алдын киімдерін жеңілдетіп барып кіру керек дейді тон мойнымен басына малақаймен бір ақ кіру керек т ішіне сыймай ана жерде терліп тершіп жаңағыдай қажетін дұрыс өте алмай қиналып қалуы мүмкін сондықтан адам басы жеңілдетіп барлық киімін шешіп иә жеңіл киіммен кірген дұрыс бірақ ол деген жаңағыдай тағдай жалаңаш кір деген сөз емес сондықтан адам баласы әуретжер жабу керек әурет жабу керек ыыыы басқа тақия болады иә үстіңізде футболка жеңіл киім болу керек әрине енді сіздің кіретін әжетханаңыз далада болмаса иә қақаған аязда далада болмаса ондай үсіп қалу қаупі болса әрине олай шешінбейсізжалпы адам баласы сол ішін босату кезінде иә әжет өтеу кезінде үстіне киген киімнің таза болуына мән беру керек яғни ластанып қалудан мен жалпы нәжістердің жағылып қалудан жығып кетуінен абайлау керек бесінші жалпы адам баласы жаңағы әжет өтеу кезінде алдымен немесе артымен отырмау керек тіпті тіпті құрылыстың ішінде болса да жаңағыдай туалеттің ішінде болса да арнайы далада емес туалеттің ішінде болса да сондай отырмау керек не үшін оны ңа құбыланы құрметтеген үшін әбу аюб әл ансариден келген хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның былай деп айтқаны жеткізедіяғни пайғамбарымыз айтады егер де сендердің біреулерің жаңағыдай ғоит ойпатқа баратын болса яғни үлкен дәретке баратын болса жалпы тәулетке баратын болса не істесін дейді ә, қыблаға бетін арқасын бермесін дейді немесе алдын арқасын бермесін ә, және де құ, не жаңағы батыс жаққа қарап немесе шығыс жаққа қарап отырсын дейді төрт алтыншы әдеп жалпы алла тағаланың есімі бар жаңағы есімі жазылған бетінде сондай затты бірге алып кірмеу керек туалетке немесе жаңағы құран кәрім жазылған немесе жаңағ аяттар жазылған әрине егер де беті жабылған болса бір цалафанға оралған болса немесе бір жаңағыдай чехолға салынған болса онымен кіруге рұқсат немесе туалет соткаңызда да бар ішінде құран бар приложение бірақ сол приложениені ашып қойып кірмейсіз ғой өшіріп қойып жаңағыдай телефонды кірсеңіз ештеңе етпейді ең бастысы бетінде ашылып тұрмау керек көрініп тұрмау керек жетінші жалпы адам баласы туалетке кірген кезде не істеу керек туалеттің есігінің жабылғанына мән беру керек бұл әдептен кейбір кіре салады да туалеттің есін жаппайды мысалы отырған біреу келіп есікті ашып қалуы мүмкін мысалы сондай ыңғайсыз жағдайға жатап қалмас үшін кірген соң есікті жабуға мән беру керек ашық қалдырудан аулақ болу керек керекяғни бұл нәрсе сол адам баласының ішін жаңағы сырттағы адам есік жауып тұрғанына мән беріп сыртта тосады тосып тұрады ал егер біреу туалеттің есін ашып қойып отырса әрине ол айдап жүгіріп кетіп келеді мысалы туалеттің алдына сондықтан ондай ыңғайсыза таба алмас үшін есікті жауып алып тіпті жауып қана қоймай құлыптап алған дұрыс жалпы есті жауып алғаннан алдын иә есікті жауып алып қажетті өтеу кезінде өтеу өтеместен алдын жалпы киімін шешуден аулақ болу керек яғни есікті бірінші жауып алып барлығы көз жеткізіп болғаннан кейін барып жаңағыдай киімін шешіп отыру керек деп жатыр бұған қатысты ибн омар аи жеткен хадис а яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва алейхиаалам жаңағы қажетін өтегісі келсе егерде иә онда жерге жақындамайынша киімін көтермейтін еді дейді көрдіңіз ба яғни сол нәрсені айтып отыр киімді көтере салып жаңағыдай иә жарқатып қойып барып кейін отыру ол дұрыс болып есептелмейді сондықтан адамдардың көзі түсіп кету қаупі бар сол себепті адам баласы негі төртке тұрған кезде де мынау кейбіреулер шалбарын тіпті тобыққа дейін түсіріп тасады да тастайды да кәдімгі шешіп ше до конца толығымен шешіп тастайды да сосын барып отыруы мүмкін жайбарақат болмайды олай сіз қажетінше ғана шешесіз болды былай иә тізеден түсіріп тастады ғой кейбірер тізеден түсіріп тастеді да жоқ сіз қажетінше ғана шешесіз де сөйтіп отыру керек адам баласы артық жерлердің барлығын жалаңаштауға жалаңаштаудан сақ болу керек енді ол айша анамыздан келген хадис бар пайғамбарымыз саллау алейхи салам айтады мәндейді кімде кім туалетке баратын болса жасырынсын дейді яғни әурет жерін аша емес тәулеттің ішінде отыр екенмін деп таа жадай шешіп тастауды білдірмейді сондықтан тулеттің ішінде болсаңыза да қажет жері ғана ашылу керек қажет жерден артық ашылмайды абу дауд риуаят етеді бұл әдеп әрине әринежәне де адам баласы көзін назарын әурет жеріне қарап қоюдан сақтану керек сақтану керек ә, алла субхан тағала ұялуға ә, ең лайықтысы аллах тағала сондықтан біз адам баласынан әурет жерімізді көрсетіп қоюдан ұяламыз ғой мысалы көріп қойса ойбай масқара болып жатырмыз жаңағыдай ұят болды деп сіз жеке қалған кезде де алладан ұяла білруіңіз керек та туалеттің ішінде отырған кезде де ашып қойып жаңағындай әурет жеріне де жайбарақат бейберекет қарау ол әдепсіздік яғни қажет өтеу барысында сөйлеу адамдармен әңгімелесу немесе амандасу немесе амандыққа амандасқанға сәлем беру иә сәлемдескенге жауап беру және де дауыстап жаңағыдай зікір ету алла тағалаоның барлығынан аулақ болу керек көреміз көбінесе қоғамдық туалеттерде байқаймыз кіріп ә, алады да жаңағындай өзі қажетін өтеп жатыр бұ ә, ә, бір жаға біреу звондап жатса телефоны алып а деп қайдасың десе қазір бір шұғыл шаруа болып дейді айтпайды да төлет деген шұғыл шаруа бір шаруалармен жүрмін дейді олай сөйлесуге болмайды тіпті екі адам келеді екі кабинеға кірсе екеуі екі каби көршілес кабинеана кіріп алады да сол қажетін өтеп тұрып сөйлесіп отырады да бірімен әңгімелесіп осындай нәрселердің барлығынан аулақ болуымыз керек бұл ыіі әжет өтеу кезіндегі әдепсіздікке жатады сол сияқылды біреу сәлем берген кезде сәлемге жауап беру деген сияқты нәрселер дұрыс емес әдепсіздік ибн әдепсіздікмаркелген хадисте ол кісі бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қасынан бір кісі өтті дейді пайғамбарымыз алам ол кезде қажетін өтіп отырған еді дейді да яғни кіші отырған дейді ол кезде арнайы туалет жоқ қой енді бір бұрышқа барады да сырты жабық ең бастысы отырады да жаңағыдай қажетін өте береді кіші дәрет өте берген сонда бір кісі қасына өтіп баражатып пайғамбар алам амандасады екен да жаңағыдай ассаламу алейкум я расул алла деп сонда пайғамбар алам сәлем бермейжауап қайтармаған өйткені ен ді қажетін өтеп отыр көрдіңіз ба бұл муслимнен келген риуаят жәби радиллау анху жеткізген хадисте ол кісі айтады пайғамбарымз салаллаху алейхи уассалам айтты дйді

ашық көрініп тұрып нетуге болмайды қажеттерін өтеуге болмайды бір бірлерінен жырақта болсын дейді сонымен қатар бір бірімен сөйлеспесін дейді сөйлеспесін деп жатыр алла тағала бұл нәрсені жақсы көрмейді жек көреді дейді бұл нәрсені бұл ахматта келген риаят он бірінші әдеп яғни адам баласы жаңағы кіші дәрінің шашырауы иә денесіне киіміне тип кетпес үшін ә, кіші дәрет кезінде сақтану керек сондықтан да отырып дәрет алмау керек а ә, тұрып дәрет алмау керек дәрет сындырмау керек пайғамбарымалам тұрып дәрет сындырмаған тек қана үзір себепті бір ауырған жағдайда ғана отыратын болған ә, сондықтан ә, былай өйткені үлкенд кіші тұрып ә, жаңағыдай шығарған кезде жалпы иә өтеген кезде адам басының киіміне шашырау бар шашырау қаупі бар ә, ал пайғамбарымызламның хадисінде келеді қабір азабының көпшілігі ол не дейді кіші ретіне сол иә жаңағыдай кіші ретіне ұқыпсыз қарағандықтан дейді көпшілігі ә, айша анамыздан келеді ол кісі айтады көрдіңіз ба теми термизидің тілмезі, риуаятынде келген ә, кімде кім дейді пайғамбарымз саллаллаху алейхи уасалям тұрып дәрет сындыр деп айтатын болса оның сөзін растамандар деген оның сөзін ә, құп көрмеңдер дұрыс деп санамандар деп айтқан сөз бар екен айша анамыздыңәрине ә, ә, бұл жерде ә, дәретті кіші дәретті отырып тұрып жалпы өтеуге иә сындыруға рұқсат бар ол қандай жағдайда бірақ ол зәру жағдайда зәру жағдайда тұрып сындыра алмайтындай жағдай болса немесе ауыр болса иә адам баласы жаңағыдай отыра алмайтындай деңгейде болса әрине тұрып сындыруына рұқсат йфраилу жеткізіледіенді иә бұл жерде келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям тұрып дәрет сындырды дейді Бейуду, мен дәрет алатын суын алып келмейді би баду иә yeah, баду дәрет алатын суын алып келген кезінде пайғамбарымызхсалам дәрет алып аяғына екі мәсіне майсық тартып деп келеді бұл жерде пайғамбарымыз тұрып дәрет сындаған дәрінде кептір тұр бірақ әрине жаңа айтқанымыздай бұл үзір себепті болған бір ауру болды ма ауырды ма бәлкім yeah? бір зару жағдай болуы мүмкін қатар қараңыз мы дәрет сындыр кезде жалпы мынау үлкен дәретке адам басы отырады ғой отырып болған кезде жаңағы тазалау барысы үлкен дәретті тазалау барысы жалпы кіші дәрет болса да ол таспен болады таспен болады ы болатын алатын яғни сорып алатын иә бойында жаңғдай кепкен тас болу керек құм сияқлы болу керек тас болғанда жылтыр тас емес ол ол сорып алатын қасиеті бар тас болу керек андай құм сияқты ғой иә түсінікті ғой сондай тас болу керек а және де сол қажет өтеп болғаннан кейін барып не істеледі ә, сумен жуылады сумен жуудан бұрын дейді құрғақ қолмен жаңағы нәжіске тигізбеу керек екен өйткені <клнамға> ол бірден нәжісті не істеп алады еді сіңдіріп алады бойына сосын қолдан иіс кетпей жүреді сосын сондықтан мына айтып жатыр адам баласы сол жаңағыдай нәжіс жерді жуудан бұрын қол бірінші жуып алу керек дейді қол қолдың терісі бірінші таза суды өзіне сіңіріп алады екен да бойына жұтып алады сосын барып уже нәжіс сулар ішіне сіңбейтін болады ал егерде нәжіс суды бірінші жаңағы нәжіспен сүртетін болса ол нәжіс бірден сіңіп кетеді екен бойына көрдіңіз сосын иісі де кетпей қоятын сол себепті болады сондықтан мысал жаңа инж кезінде бірінші қолды жуып алу керек жалпы истинжаны жасау керек дәнеде тазалық жалпы сол қолмен жүзеге асырылады дейді келген хадисте а расулуллах саллалаху лейхиаалям аллахтың елшісі былай деп айтадыяғни дәрет сындырып тұрып сендердің біреулерің оң қолмен Ә, мүшесін ұстамасын дейді мүшесін оң қолмен ұстап тұрып дәрет сындыруға болмайды және де ә, оң қолмен не істемесін дейді ә, туалеттің ішінде жалпы сүртпесін деп жатыр оң қолымен оң қолмен де тазалау тинжа жасаған кезде сүрткен кезде де оң қолмен сүртпеу керек мынандай нәрсе бар бізде ұстазымыз айтты қажет сол сүрту барысында бай болады оң қолыңызсл сол қолыңызбен ұстап тұрып сол қолыңызбен сүртуге болады оң қолмен ұстап тұрып сол қолмен сүртуге болады жаңағындай hmm. бірақ жаңағы ә, былай емес та немесе сол қолыңызбен ұстасаңыз сол қолымен ұстасаңызиә ада, адам, адам мүшесін ұстайтын болса онда мына оң қолындағы тас бар ғой сонымен сүртпеу керек егер сол, сол қолымен ұстап тұрып оң қолымен сүртетін болса бүйтіп онда сіз сол қолмен тазала оң қолмен тазалаған болып есептелесіз ал ол махрух сондықтан ал егер де енді оң қолмен мүшені ұстауға келмейді тек қана сол қолмен ұстау керек болған жағдайда онда қалай тазалаймыз онда мүшенің өзін қозғайды екенбіз былай сонда сол қолмен тазалаған болып есептелеміз түсіндіңіз ғой иә оң қолымен бүйтсе онда оң қолмен тазалаған болады сол қолмен сүртсек онда сол қолмен тазалаған болып есептеледі міне осындай ә, ә, нәрселерге де мән беру керек он төртінші және де нәжістің кеткендігіне адам көңілі толу керек яғни көңіл тынышталғанға дейін атқарылу керек жалпы шариғи тазалықтың толықтай кәміл орындалғандығына көз жеткізу керек алла тағала ол жайында не дейдіаллаһ тағала тәубе етушілерді және де толықтай тазаланған адамдарды жақсы көреді дейді абу бурайра радиаллау анхудан келген хадисте ол кісі айтады аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтты дейді Истанзиху мин албаули фа инна аамата азаб алқабр минху дейді көрдіңіз міне кіші дәреттен ә, тазаландыңдар дейді толықтай толықтай жасап тұрып тазаландыңдар фа ин аамата азаб алқабр жаңағы қабр азабының көпшілігі неден болады дейді сол ә, кіші дәретке ә, салғырты танытқаннан болады деп жатыр рауаху тарақутни 15-ші әдеп танзифу мәкәнил халаи бәда қадаил хажа жалпы сонтан мынау адам баласы әжетін өтеп болғаннан кейін сол төлет мекені бар ғой yani, әжет, әжет өтейтін орын сол орын тазалып кету дейді ол e, жерден сол нәжістің ізі қалқ қоймайтындай және де иіс қалқ қоймайтындай қазір екеуінде де жүзеге болады яғни yani, адам баласы ойын тазын ағыз керек туалек кіргеннен кейін қалдырып кетпей ә, байлықтарын son, main, atar, иісінде қалдырмау керек жаңағыдай иістендіретін иә жаңағыдай болса освежитель воздуха соларды қолдану керек он алтыншы яғни бірден шыққан кезде жаңағы туалеттен сумен қолды және де сабынмен жуу дейді міне бұл әжет өтеу әдептері болып септледі واخر تعوانا ان الحمد لله رب العالمين